Ел қала районы. Қарақалпақстанда туризм тарауын рауаждандыру үшін үлкен имканиятларды беретін ірі аймақтардың бірі. Районда туризмді рауаждандыру, сырт елдерменен байланысларды жақсылау үшін Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесі, туризм һәм мәдени мирас министрлігі, Ел қала районы әкімлігі һәм Ташкент мемлекеттік экономика университеті басламасы менен Сахра Хауазы екінші халықаралық фестивал шүлкенместірілді. Туризм тарауында жаңа басламаларға жол ашатуғын фестивал шеңберіндегі әләжілерден хабаршымыздың репортажы. Бақыттың бұлағы бұрқып сағадан күннен күнге ұзайған қолларың сенің. Құтберекет дарыған мәкән елі қала. Арқасы аяз қала, құбыласы гүлдірсін. Батысында балықлы ақша көлі бар, арқасында шаруаға қайым шөлі бар елі қала. Бүгін хақиқи абат мәкәнға айланған. Жасы үлкенлеріміз елдің табысы мол болса халықтың мейірі қанады деседі. Хақиқатында да кеуіл сарайы кең мысы хақлап атқан әмудей халқымыздың әр атқан таңы басқан құтлы қадемлері жаңалық. Бүгінде елі қала дүния назерінде. Бұл мәканда туризмді рауажландыру үшін имканиятлардың көп екенлігін есапқа алсақ, тарауды рауажландыру үшін алып барылып атырған игілікті істердің бірі сипатында бұл фестивальді атап өту орылы. Сахра Хауазы жастар фестиваліне Хорватия, Хиндистан, Қытай һәм қоңсы мемлекеттерден туризм бойынша қанегелер, ілімпазлар, студент жастар қатынасты. Фестивальдің ашылу салтанатында сөзге шыққандар туризмді рауажландыру үшін елі қала районында нәтижелі жұмысларының дауым еттіріліп атырғанлығын айрықша атап өтті. Бұл фестиваль аймақта тарауды рауажландыруда, жаңа басқышқа көтеруде орны гіреулі екенлігін мақтанышпенен сөз етті. Бұннан соң фестиваль шеңберінде сырт елі ілімпазлар һәм жергілікті туризм тарауы қанегелерінің қатынасуында халықаралық тренинг өткерілді. Онда елі қала районының имканиятларының жоғары екенлігін есапқа алып, аймақта жаңа туристік объектілерді ашуға болатығына айрықша ітібар қаратылды. Жаңа жойбарлар үшін басламалар ұсыныс етілді. Сырт елі ілімпазларының баянатлары тыңланды. Бұл тренинг тарау иелеріменен тәжірибе алмасу имканиятында берді. Ташкент мемлекеттік экономика университеті, Қарақалпақстан Республикасы туризм басқармасы, ел қала районы хакимияты менен біргелікте Сахра Хауазы фестивалі өткермекте. Бұл фестивалды өткеруде мақсат сол ел қала районының туризм потенциалын кеңінен таныту. Бұл жерге сол келген жастарымызға Қарақалпақстандағы мәдени мирасларымызды, әрқилы тағамларымызды, соңменен біргелікте Ақшакөл бойындағы алып барылып атқан жұмысларды танытып жатырмыз. Ташкент мемлекеттік университетінен келген студент жастар да сол Қарақалпақстанға тур шүлкенместіру бойынша әрқилы маршрутларды ұсыныс қылды. Қазіргі уақытта сол Қарақалпақстандағы істерменлерменен бірге істесуді ұсыныс қылып жатырмыз. Әр қилы таза идеяларды берді, ойлаймыз. Сол арқалы, осы әләжілер арқалы ел қала районындағы барлық туризм потенциалларын жарытқан қалда елімізге туристлердің көбеуіне өзінің тәсірін көрсетті деп есаплаймын. Бұннан соң фестиваль шеңберіндегі әләжлар топырақ қала тарихи естелігі атырапында шөлкенместірілген таңлау менен дауым етті. Қатынасушыларға топырақ қаланың тарихи хаққында мағлұматлар берілді. Дүрөтуші жастар болса елі қаланың дыққатқа лайықлы орынларынан ілхамланып суретлер салды. Хақиқатында да өтміші ұзақ жылларға барып тақалатығын топырақ қаланың тарихи хаққындағы мағлұматлар сырт елі меймандарда айрықша қызығушылық оятып, олар елі қалада туризмді рауажландыру үшін осы имканиятлардан пайдалануға болатынлығын білдірді. Ананави тарзды хар елі елі қалы туманыды. Бізді Сахро Садосы халқаро яшлар фестивалі болып отады. Мәне бұ ел есі набатты кенч халқаро фестивалі болып тұрпты. Елінің ашық чет елі талабалар, хорждан келген нұфузли профессор, ұқтучылар бәді тренерлер өзларыны туризм салақатын ашырш бойынша көнікмаларыны бізге ұлаштылар. Бұйырды жүден қам көп қызық тәдбірлі болып өтті. Тренингден ташқары бізді бетті бәні көріп тұрсылай ке, рассомчылық көрсгәзімесі, кечкі пайты фестивал, милли тауымлар фестивалі, хамды албатты Қарақалпақстан келгеннен келген 99 қыл балық турлары фестивалі қам болып өтмақты. Ең қуанарлысы үш бұл фестивалді бізі мінге яқын яшыларыны қамырау алдық. Ва бұл нафақат Қарақалпақстан, бәлкі бүтін Өзбекстанның туризм салақатын рөжілендіршке өз қысасын қошмақты.
көпшіліктің дықатын өзіне тартатығын орылардың бірі Ақшакөл атырапында концерт бағдарламасы шүркемнестірілді. Жаңлаған қосы хамнамалар жиналғаларға көтерінкі кейпиат бағышлады. Әлбетте, бұндай фестивальдің көтерінкілік пенен шүркемнестірілуі тарау иелерінің тәжірибелерін артырып, аймақларда жаңа жойбарларды әмелге асыру ымканиятын береді.